Енді толығырақ, елдің батысында жағдай тұрақталып келеді. Ресей мен іргелес Январцев гидробекетінде су 8 сантиметрге түскен. Бұл жайықтың жоғарғы ағысы, ал өзеннің Орал қаласынан өтер тұсы тағы 4 сантиметрге төмендеді. Бірақ құтқарушылар мен тәртіп сақшылары сап бұзбай сақтық шараларын жалғастыруда. Жайық жағасындағы жағдайды түсірілім тобымыз таспалап қайтқан болатын. Айдын Ашқабек республикалық жедел құтқару жасағының құтқарушысы. Алматыдан келіп, тасқын басқан өңірлерде еңбек етіп жүргеніне бір айға жуықтапты. Жаста болса тәжірибесі толысқан маман. Қазір Орал қаласы маңындағы су басқан саяжайларда эвакуациялау жұмыстарына атсалысып жүр. Бұл жерде шамамен 58 шақты адамды эвакуация жасадық. Соның ішінде бір бала. Қазіргі таңда әлі эвакуация жасаудамыз. Иттерін қалдырып, үй жануарларын қалдырып кеткен адамдар бар, олар келіп, бізге мән жайды түсіндіреді, үйлерін көрсетеді, біз сол жерге барып, ит, мысық, үй жануарларын осы жерге әкеп береміз штаб жаққа. Орал қаласы маңындағы саяжайларда 14 мыңнан астам үйді су басты. Тұрғындар қауіпсіз жерге көшірілген. Су астында тұрған үйлерді қазір тәртіп сақшылары қарауылдауда. Олар қайыққа мініп 24 сағат бойы үздіксіз бақылау жүргізеді. Согласно утвержденной расстановке проводится патрулирование круглосуточно, в две смены. Ведется работа по недопущению фактов мародерства, профилактике преступлений, а также недопущению гражданских лиц в ночное время на воду, так как это очень опасно. Әзірге ешқандай тәртіп бұзушылық болмапты, десе де соңғы тәулікте саяжайлардан 9 адам эвакуацияланған. Жалпы су тасқыны кезеңде облыс бойынша эвакуацияланғандар саны 14 мыңға жуықтайды. Солардың бірі Шымболат Жұмалиев. Баспанасын су басып, қазір отбасымен жатақханада жүргеніне шағымданбады. Шымболатты шын алаңдатқан басқа мәселе. Басында үй болса, тағы үй ештеңе берілмейді көмек дегенде. Енді жалғыз қарындасым бар, енді Астана тұратын. Өзім үйім мұнда әкемнің атында. Астанада қарындасыма да ұялып береді сол. Екі үйде сол әкемнің атында болып тұр ғой. Сол себепті ғой кішкене естіватқанбыз. Енді ертең дым бермей алса қайда барамыз? Мысалы мына көгерген үйге қайтып келе алмаймыз ғой, тұра алмаймыз. Өздерің білесіңдер су басқан жерде уже сиырсы кетіп болмайды ертең. Су август кейін тұрады дейді осы су. Саяжайдағы көп тұрғынның мәселесі ортақ. Өзімнің мысалға мойнымда бір үйім болған. Бұл үйімді мен өзім балама бердім. Сол үй баламның қолында. Ол үй менікі емес. Ол балам ол үйді өртеп жіберсе де өзі біледі. Бұл тұрғындардың базынасына билік құлақ аса ма жоқ па әзірге белгісіз. Белгілісі басындағы жалғыз баспанасы болған тұрғындарға құны 22 миллионнан аспайтын аумағы 80 шаршы метр үй салынады. Барлығына бір типте жер таңдалған, геологиялық жұмыстар жүргізілді. Жалпы облыста жағдай тұрақталып келеді. Су деңгейі төмендеуде. Соған қарамастан өңірде бөгеттерді нығайту жұмыстары жалғасып жатыр. Мұнда келген мақсатымыз түсінікті. Өңірдегі жағдайды көрсетіп, аймақтан ақпар тарату. Редакциялық тапсырма орындалды. Ендігі меже ел ішіне келген соң аз да болса көмек көрсетіп, қолғабыс ету. Әділжан Бердібеков, Ерлан Сарманов, Атамекен Бизнес.